Армысыз қадірменді әлеумет, қымбатты футбол жанкүйерлері, Қазақстан ұлттық арнасының тікелей эфирінде үлкен футбол УЕФА конференциялар лигасының топтық кезеңінің аясындағы ойында. Тікелей эфирде назарларыңызға ұсынамыз Алматылық Қайрат. Топтық кезеңдегі өз алаңындағы екінші ойынын өткізуге әзір, бұл жолға қарсыласымыз Әзірбайжанның Қарабахы. Бұл команданың, яғни қарсыластарымыздың плей-офф кезеңіне шығу мүмкіндігі бар. Қазіргі таңда осы H тобында Базельмен бірдей 7 ұпайдан жинақтаған және екінші орынға жайғасқан. Бірінші орында Базель. Ал бұл топтық кезеңде әлі жеңіске жете алмаған Алматылық Қайрат бір ұпаймен үшінші орынға табан тіреп тұр. Және плей-офф кезеңіне жолдамаға үміт оты сөнбеу үшін бүгінгі ойында қалайда болмасын жеңу қажет. Ал бұған дейін 8 маусым қатарынан Еурокубоктердің топтық кезеңінде өнер көрсетіп келе жатқан Әзірбайжанның Қарабахы үшін бұл да өте үлкен маңызға ие ойын. Алдағы ойын Астана командасымен болмақ, ал қазір енді Қарабақтың шабуылы және қателікті қараңыз. Камоганисянның асырған пасы шабуылды. Әрмен қарай жалғауға жет және әуелете асырылған пас. Бізде жазып та болған екен, бұл енді Алматылық жанкүйерлерге бұл үлкен құрмет көрсетіп болады. Өйткені Гайда Макинді айналшықтан жүріп өтіп кетті, қапталға қарай айып алаңына пас және соққы. Қайда соққы? Баньяк және шабуылға белсенді араласуға жеткен Бойша Косович кеудесімен допты өз ырқына көндіре алмады. Өкінішті. Алға қарай асырған пасы. Бұл жерде ешқандай да офсайд жоқ. Не Бойша пас асыруға тиіс. Жақсы бір алдап өттік және соққыға тастап берсе бұл жерде. Алвиштің тепкен добы қорғаушыларға тиіп кері қайтты. Үлгерді. 13-ші нөмірде қайрат ойыншысы қиып тұрып асырылған пас. Контент бағытына қарай. Және Шахрудин Магомедалиев дер кезінде алға ұмтылып шықты дағы бұл қауіптің бетін сейілте білді. Қақпашымен бірге бір қалуға өте өте жақын еді Хосе Канте. Офсайд жоқ секілді. Жалаушасына көтерілген жоқ алаң жиегіндегі төрешт. Роговский жақсы өтті қапталдан және әуелете пас бар. Бірақ та мына қақпашты қайдан алған Қарабах допты өткізбей қойды. Бірінші ойында да дәл осы, екінші матчта да міне жақын жерден ұрды ғой баспен. Қандай тамаша сейф бұл қақпашы. Міне бағана Кантеге де гол соққызбады. Қазір енді Небойша Косовичтің де баспен ұрған добын қалай қағып жіберді. 27 жастағы Шахрудин Магомедалиев, ол әзірбайжандық. Топтан шығу жағдайын қарастыру керек. Тамаша өтіп кетті. Қазір енді қорғаушылар орында болса, әдемі Баньяк не бойша әдемі пас береді екен. Ал қазір енді Рикарду алыстан соққы. Өте белсенді ойнауда, әліп алдап өтіп кетті. Өте жақсы және дер кезінде Нұрал Әліптің қапталға қарай асырылған пасы. Камо Ганисян әуелете пас баспен және түйіндеу қажет еді бұл жерде. Және конференция лигасының әр тобында сонда бір дебютанттар бар. Ал қазір оны осы бір шабуылдан кейін Вагнер Лафтың баспен жасаған соққысы бірақ қақпашыға оңай болды. Камо өте жақсы ашылды және Ганисян ұрдағы бас. Бірақ Кантеге санаулы сантиметрлер ғана жетпей қалды оның соққысына. Дәл бағыттаған кезде ешкім де құтқара алмайтын еді ғой. Хосе Канте. Қандай әдемі сәт, мынау әдемі пас қой Камо Аганесянның. Бұдан артық ештеңе керек емес еді. Бірақ қақпадан кес кетті. Кім қателесті? Шахрудин Магомедалиев сенімсіз алға жүгіріп шыққан еді. Ай, шіркін-ай. Хосе Канте. Енді шабуыл бар. Гол соғатын мүмкіндікте бар. Арты жақсы болатын шығар енді басы қатты. Ортаға қиып тұр пас. Вагнер Лафт шабуылда соққы. Мәссаған Вагнер Лафт. Не болды? Тағы да дәлді жолдас болмады ма? Сәттілік жолдас болмады ма? Вагнердің тепкен добы қақпаның сол жақ бағанасына тиіп кері қайтқан. Жол болмады деп айтқан әлдеқайда орындырып шығар. Кезекті сары қағаз.
Зубирге қарсы. Ереже бұзылған. Және қайраттың ойыншыларының қатарында пас асыруға тиіс бұл жерде. Айбалаңда пас және... О, бұл жерде өзісінен асыра. Қайсылап тұрып теппек болған еді Небоша Косович. Небоша Косовичтің де мүмкіндіктер болды. Енді сонда мүмкіндікті пайдалану қажет. Бұл жерде қорғаныстамыз. Шабылдарымен қарай өрбіту қажет. Вагнерлақтың тепкен добы. Ортаға қарай пас, тағы да кетті алға қарай. Офсайт жоқ па? Важный жалғыз өз қалып қой және тебуі мүмкін. Гол! Гол! Важи! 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 25-ші нөмірдегі Қарабақ шабуылшысы есеп ашты. Жалғыз өзі қалып қойды. Қорғаныста үш орталық қорғаушы бар. Құрбан Бердеев қойған үш орталық қорғаушы. Бір ғана шабуылшы. Үшеуінен допты алып өтіп қалай қақпаға теуіп кетеді. Нұралы соңына дейін жүгіргенде тіпті мынау 19 нөмірдегі Озобичтің қимылына қарамай екі көзі шабуылшыда болса, сол шабуылшымен ойнаса, оған тепкізбесе, бұндай гол болмас па еді. Кім біледі. Енді болар іс болды, бояу сіңді, гол соғылды, табло өзгерді, ештеңе өзгерте алмаймыз. Сондықтан да енді қорғаныста бұндай қателік жібермеу керек. Бароговский, айбалаңына пас және Канте бұл жерде соңына дейін! Хосе Канте! Есеп 1-1, дәл осы жерде гол соғып жібереді деп өз басым ойламаған едім. Күтпеген жерде мінекей кереметтей әрекет, нәтижесінде 1-1 бәрінде басынан бастап жеңіске деген сенімді адамды жасайтын керемет гол. Иә, бәсе Хосе Канте осындай гол соғу керек еді ғой. Әдемі тоқтатты және мына жерде допты Кевин Давид Медина Рантерияның алдынан теуіп кетті ғой. Тура кеудесінің тұсынан ешқандай ереже бұзылған жоқ. Шахрудин Магомедалиев қарғып секіргенімен, бірақ та допты алып шыға алмады өз қақпасынан. Есеп 1-1 алматылық Қайрат. Жергілікті жанкүйерлерді керемет голмен қуантып тастады, есеп теңесті. Бұл дегеніміз үш ұпай алуға тағы да мүмкіндік ашыла түсті деген сөз. Міне қараңыздар, екі қорғаушы не істеп тұр бұл жерде Қарабақтың. Түсініксіздеу бұл жерде өздері де ұқпай қалды. Теңестіріп кетсе гол өткізіп алған команда сәл прессинг кіріп қалатын қанды қал. Қазір енді пас өтіп кетті бұл жерде. Баняк бірінші топқа жету керек және доп, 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 қақпада доп. Қалай, қалай. Тағы да есеп өзгерді. Бұл жерде Зубир Абдулла Покатилов қақпасынан тағы да бір саңылау тауып алды. Болмайтын жерден екі қорғаушы бар еді жаңағы. Хосе Кантенің голы секілді болды. Міне қараңыз, екі қорғаушы жүгірді. Камо Аганесен қалып қойды. Қолымен көрсете салды, сен бар жүгіріп топ тартып ал дегендей. Міне Баньяққа. Ал Покатилов қақпасынан неге ерте шығып кетті? Қорғаушы бара жатыр. Осындай түсініспеушіліктер бар. Оның қақпадан ерте шығуына да бір себеп болған шығар. Сөйтіп есеп 2-1. Қарабақ қайтадан алға шықты. Дегенмен мұнда Мешович қазір бақтыр шабуыл жетті. Жақсы. Хосе Канте соққы. Жалғастыр пас. Камо. Камо. Бұл пас па соққы ма? Түсіне алмадым. Доп сақтап қалды, бас және Канте соққы қайда, бар соққы алайда сылғын соққы. Анович әуелете бас айып алаңына, Вагнер және соққы! Шабуға шыға ма? Жоқ, шығып үлгермеді, төрешінің ысқырғы шалынды және Қайраттың УЕФА конференциялар лигасының топтық кезеңіндегі кезекті ойыны, кезекті үшінші рет қатарынан жеңіліспен аяқталып отыр. Алматинский Қайрат, Қарабақ, Форт Ақтам.